birisi işliyor gibi. Kur bilgimiz geliyor. Yani namazdan geliyor. Allah'a bak. Böyle sıramız. El kazar o Asya. Uyumuşa. Дұрыс, енді бұны айналып келгенде бір неден басталады? Бірінші ең негізгі тамақтан басталады да. Киім енді ол бүгін ол белгілі жағдай. Мәс киіп жүрсіңдер, терлеп жүрсіңдер. Сосын мына қол еңбегі ол міндетті бүгін енді қимылдап жүрген шығарсыңдар енді. Сосын мына тамақ. Қазір сол ауылына сендер іштегі ана бұрынғы неген соны шығарып бола алмайсыңдар да. Мен де өз басымда болды да. Ана ашыны көп жеп қойғанмын. Арамды жеп қойғанмын сосын. Армиядан шушқаны дейсіңдер, ерген ол армиядан не істейсің оны? Берін тамақ сол да енді. Оны сен жемен де отыра алмайсың ғой. Яғни сондай мен соның бәрін енді түсіндім, оның бәрін айналып келгенде шығару керек дедім да. Мен я сосын мен не істедім? 3,5 жыл, 4 жылға жоқ трактор деп орап ұстадым. Трактор мен солай ойладым да, сол ер осылай өмір ұстап жүреді. Содан кейін маған тоқтат, болмайды, су ішуім керек деді. Кеп кетесің деп. Сол 3,5-4 жылға жоқтай мен тракторды ұрып ұстадым. Сонымен мен жеңдім. Ашықтым. Қазір де енді не қылайын десем, енді қысқа арасында қыстың күндері ашып жүрдім. 3 күн тамақ ішпей өзімдей. Сөйтіп, бірінші сол тамақпен күресесіңдер да, сол арқылы тез жалғанасың. Бір. Негізінен. Енді намаз орындаласыңдар, оның бәрі қазір оңай да сендер бар, дайын. Енді қазір сосын көрің бе мына тамақты? Мен көп уақыт бір жылдай ма тіптен аңы өзім істеп жүрдім. Солай үйрендім. Өйткені қарасаң, кейде ана ашуланып жүріп, аяссыз қарасаң тозы не қылып кетеді. Айқай шығады. Кімге ашуландың деген. Осын келіндер қана қол бүгі тіп қол түсмей орамал тартқан менде. Сосын қоны білмейсің, қосылдандым ма, қосылданбан ма? Тұрған сосын мен өзім тамағым бөліп қойып, сол бөлек өзім істеп жүрдім. Ақырында ол қиын болып кетті. Балдар келеді, не болады? Мен бір қана тұрған не болып кеттім да, қанама бір қылмысты әлемде жүргенде, анау өзім шкафтарыма дұзға дейін бәрін әкеп қоямын, өзім бөлмем бар, сосын жай мен қылменен сөйтіп белгі қойып қоямын анан. Сөйтіп үйдегі немелер жүгіріп келеді да, олар ашады, қалын ашты ма білмеймін ғой. Ана қыл үзілсе болды, болды, ана ішіндегілерін ауыстырамын мен. Сондай болып, әбден барлық жағдай болды да, маған ең қиын тамақ болды да, ең қиыны. Бірақ соны жеңуге тырысамын. Ашық, үнемі 5-6 күнге дейін тамақ ішпей қоятын тұғым. Осылай өзімді өзім сөйтіп барып жаратпадым, су ішпей де өзімді жараттым, ашықтым да осындай болып. Сөйтіп, енді сендердің тағы бір нелерің, мынандай жағдай болды, маған бір күні көрсетті, Нибаның ба артын, сондай машина артын ашып жатыр екен, бір тарелка, 5 тарелка бүйтіп салып жатыр, қолымнан түсіп кетті. Сосын менен сұрап тұр, жор өзің дейді да, түсімде енді жорытып жатыр да. 5 күн тамақ ішпеу керек дедім. Дұрыс деді. Сөйтіп отқан кезде қоңырау өлеге шығатын болдық. Сендер, біз енді Алматыдан шығамыз өзі. Сосын айттым енді, болды менен тамақ ішпеймін деді. Бәрі шошып кетті, қалай сен суға түсесің, айыптайын оны қорқынды. Соны сөйтіп, сол 5 күн тамақ ішпеймін деп, іштеме ішпеп, кешке ғана суменен, шайменен, ыстық шайменен аузымды ашамын. Сөйтіп, таңертең де сөйтіп, аузымды бекітемін, сөйтіп жүрдім. Сосын бір жағын ойландым. Әсіредім, бұл қалай болды? Қорқыныш келеді ғой қаншадан. Бірақ керуенде келеді. Сөйтіп келатып, қоңырау өлеге жақындаған кезде адасып кеттік бірінен. Сол тұра тұрыңдаршы деймін, мен үстіне барып көрейін деп. Енді ол үшінші күн да сондай. Сөйтіп не қылсам, ана тауының басына мені бір көтерген кәдімгі ұшып шықтым да мен. Оп оңай. Қарадым, мына жақта екен деп, автобусда оны қалады, сіз қалай шықтыңыз дейді. Таңғалып отырмыз анағын дейді. Сөйтіп сосын енді менің ең қорқынышым сол қоңырау деген суға түстім. Құлап қалмас едім, жоқ түк деп алған жоқ. Сонан шығып енді анау семеймен бой берді, жолда жаңа сөйтіп айналып Алматыға деген жүрдім. Сол төртіне бесінші күнге жақындап қалды да, енді қапшаға келген кезде енді кешке ауыз ашамыз деді да, бәрі түсіп кетті дәретке деп. Мен дым жоқ, қанша күннен бері ашыққан не болады деп, бір кезде қасым дәретке сала бастады. Дереу сосын сыртқа жүрдім, соны дәретке салып сол ішегімнен тастар түсіп жатыр кәдімгі қап қарына үлкендер. Өзім таң хикмет қой сол байлаулы тұра деген ғой солай. Сосын барып бұл өзім рахаттанып қалдым, осы екен ғой деп. Сондай мен 3-4 рет ішімде ішегімнен өзім түскен тастарды куә болдым да, тас түсті кәдімгідей. Оны ұстап отырмайсың ғой, қарайсың тас ана отырған. Бірден түртіп қойсаң тас ұстай көрінеді. Ішің адам ішекте тұрады екен, тас тұрады екен.
Sonan yen süйтип şamal жүргөндөн кийин көз алдында көз мүнк көрсөт да, ик каун көрсөтпөгөн экен мына жагында. Сосын айтып, кауну бар жерге токтойсун дедим шофурга. Каун сатат экен. Сүйтип ана тоқтады, сосын мен жерге түсөм, ана ик каун ар жагына бөлөп кой. Сосын ана шакырып алдым. Өжөт мына каунды. Ой, мына каякта турган дейди өзүм. Аны бөлөп коюп койгон бар жагында. Сол ик каунды алдым. Сонун менен да аузумду ачтым. Сонун алып келсем коймайт, мен бизге де берсе айтты. Аны бәрі таң қалып, мынау қайдан алғансың бөлек қауын қойды. Бір күн соларға беремін. Сол қауын дәмі сонда ана қолда хикмет қой. Оны әкеп қойып тұр ғой сонда. Сөйтіп, сон сый қой енді бесін. Сонан кейін сосын мен қасымда жүргендердің шәкірттеріне айттым. Болды, керуенге шығамыз, ашығасыңдар, қорқып кетеді. Мен аңдып жүремін. Мен өзім жеңіл ғана сөйтіп ашығып жүремін де, оларды қайдан байлаймын. Сосын ана қарама деп отырып аламын екі ортадан. Ант жұрт тамақ шыбады, мен екі ортада отырып аламын да сөйтіп. Сөйтіп келген сөйтіп ашықтырдым, солай тез-тез жалғанды. Сонда сендер де сондай шықпай жатыр да, сосын әрине ол болмады. Сонан өту керек қорқыныштардан. Сондай ана жұрт қалып бастағанда өз қой, бірақ өздерің әркім сондай бір рухани ерлік дейді ғой өзің. Өзіңмен өзің соны соғысу керек те нәпсіңмен. Соны көріңдер, су ішпей көріңдер, үш күнде су ішпей көрдім. Сонан өтіңдер әмен, өздерің қинаңдар. Әсіресе ол мына зиратқа шыққанда жақсы жеңіл болады. Былайдан көрген ол ана бірінші күні ашық-ашық іштем емес, екінші күні ой анау жиі бастайды құрттар сенің ішіңдегі. Құрттар ғой. Сонан өтсең екі күн, үш күннен кейін өткеннен кейін бір жеңіл ырғып, соны қанипа да үйренді, қасымдан көбісінен соны үйренді, жақсы екен дейді да. Соны жасау керек құрттар, анау өзіңді өзің жейді ана құрт деген. Ол оңай емес және. Көрдіңдер ме ашығып? Жоқ. Қорқасыңдар қазір. Сол қазір сендер ауыз бекітіп жүрдің өз өспіріне. Сол қорқыныштардан өту керек. Қорқыныш бар жерде сен ананы меңгеру, үнемі соны ібіс не болады. Сол негізі қорқыныш неден тұр? Бірінші тамақта тұр. Соның қорқыныш ұйқыда тұр. Осы жерде жүреді. Ол да қорқыныш қой кімдер? Игіліктер. Түнде қымбірін мен қазір уақыт қысқа арадан. Бірақ соның өзінде мен кейде пенде болған бір уақыттар болады. Мен бірден қытпаннан кейін нәпілді оқып жата сайын деп. Оны бір екі рет жасам, бірақ қан өзім жайсыздандым да. Сосын мен жарты шешінемін кәдімгідей. Көп болса ол 15-20 минут көзімді ілдіріп аламын. Тұрамын, қайттан киінемін, дәрет аламын. Сосын барып нәпілді оқимын. Ар жағында енді таңға тұру керек алдым бір сағат бұрын. Осылай тағы нәпілді оқу керек. Ол қазір өте қысқа ғой. Сонда мен осылай жеңдім мен мейлі. Ол да қорқыныш ұйқым қанбай қалады деген. Жоқ, оны меңгеру керек. Сендер сол ұйқыда тұрады қорқыныш. Сондықтан тамағарсыз дейді, ұйқарсыз дейді. Енді ол қорқыныш емес, ол ана тұрғанда ол тағы күлкәрсіз дейді. Осы неге күлетінді білу керек те, соны Абай атамыз айтып кеткен ол оңай. Сен ана ызаланғаннан күл дейді да. Ызаланғаннан күл дейді. Ананың арты дұрыс емес деген. А біз қазір сәл нәрсеге қолтарсыздық, сәл нәрсеге күле саламыз. Көңілдің бостығы да. Мен сол күлкіні кейіннен мен дедім, жоқ қасында күлме деп ұрсатын едім да. Ана күлкіні әңгіме айтып шофер айтып отқан кезде әйел деген соңай неге ұрса бересіз дейді да. Күнге жымида қой деймін да мен. Қазір солай жүремін. Сосын ана әдейі тыңдаймын ана күлкіні ғой. Жұрт тарқылдап отқанда мен күле алмаймын. Ән сол күлкіні солай деймін. Қап атып айтып атып қарашы, іштен жымиясың да, тауып айтқан кездерде. Болмаса ана дәл аналар деп күлемеймін мен. Соны өйттім, оны да мен жаттықтырдым. Кез келген нәрсеге күлмеу. Сондықтан бұл да осындай жаттығуларын өту керек. Оның бәрі бері айтып өттім ғой. Бірінші сол тамақтан өтіп көр. Ал өте аласың ба? Сөйтіп бес күн. Мен қазір екінші не ұстап жүрмін ғой ораза. Оны нетіп кәдім, үйреніп кәдім. Жоқ, енді ашығу да өмір керек. Ашығуға ашығу да үйрен сол. Ашығып түкіспей сондай. Тек сумен ғана аузын ашасың, сумен ғана аузын бекітесің, сөйтіп көр. Не қатын болса ана. Ана мұздай су сіңе білмейді, сосын мен шай қып ыстық су ішемін да. Ана мұздай су сіңбейді ғой бәрі. Көбірек ана шайды болмасаң, шайды көбірек ішесің ғой. Шай ғой ол қанша деген. Сосын күріш жақсы тамады. Күрішпен тек шай ішіп жүрмін. Жоқ, осыны меңгеру керек. Сосын енді ол тағы да әркім өзіне бөлек Құдайдан сұрау керек те, оны мен қазір жалпы несін айтамын, әркім өзіне беріледі. Сенің өзің осалдығыңа байланысты,
осал жаңалған соң бектетін Алла Тағала түседі, соны меңгеру керек. Ол әйелге де сондай сон міндетті түрде соны меңгеру керек. Ал жаңағыдай тек мына уақыт үнемдеп мен ұйқым қанбай қалады деп сөйтіп ол болмайды. Уақытпен жүру керек. Сосын енді ең бір несі уақыт қадірлеу керек, кәрі минут-минутпен жүруді үйрену керек. Мен ол енді бала кезден қалыптасқанынан кейін маған ол қиын болмады. Өз намазың өзі сол ғой қазір. Минут-минутпен сол. Соған кейін оғанда кіресің. Ал енді оған кірмей тек мен намазды алға қойып тек уақытым ол болмайды оның басқа шартта. Ол жағдай қаран, ал өзің оңашада әрине оны міндетті түрде сол сақтау керек. Уақытымен ол. Уақытылы оқу керек. Иә, уақытылы оқу керек. Сосын қол өнер керек. Қол керек. Не, бір талай бар менде. Сол, соны дамыту өтті. Үйдің ремонтын ештеңе салмай отырмын. Соны дамыту керек. Сөйтіп-сөйтіп өзіңді сойып сол бір уақыттарда сосын тіптен саған істеткізбейді ғой мүмкін. Болды енді, мынаумен ғана аянсаң деп. Сосын енді бір жағынан мен енді Құранды қай уақытта өзің уақытым бар, соны міндетті түрде сол уақытта Құран оқып отырамын. Енді қазір ғана жай оқып отқан. Бұрын уақытта мен айына бір үш рет, төрт рет оқып сайтын тұғым. Айына. Қазір оқыған қазір енді анау әрбір сөздерді сіңіріп сөйтіп оқыдым. Қазір енді мен 107-ші тауысып қалдым, 108-ге қарай шығамын. Мен жай оқып отырмын. Қай уақытқа қойыпсың намазды, нені Құранды оқу? Енді Құранды әркім өзіне қарай бір жағдай болды. Құлдарды осындай әңгіме айтып отқан кезде бір кісі Нұрат, мен айттым, мен деді, алтын масхабқа бардым, арабша Құран деді, соны анаған бардым, мынаған бардым, соны бір айтқан неде оқу деді, колледж жаңа өздерім сөйтіп отырмын, мен не істеуім керек деді да, сосын мен айттым, сізде үйде қалипалдай Құран бар ма дедім да, сөйттім, өзі инстамаған болған кісі екен, бар деді, бар болса соны деді, ұйықтар алдында міндетті түрде бір 5-6 парақ, 10 парақ сондай өзі айтып оқуға, соны оқыңыз дедім да. Мен тапсырмам сол дедім да, ұйықтар алдында оқыңыз деді. Дәрі талып, кәрім жаның ұйықтар алдында оқыңыз деді. Сосын енді жарайтып кеттім, кейіннен шешеміздің несі болды, біраз уақыттай болды, бір айдан кейін біраз болды, тағы кездесу болды. Бір ай 40 күн өтті ау деймін. Кездесу болды, сол жерде отырып, ана кісі тұрып, тағы да, мен айтарым бар еді, жұрт шығып отырған, тұра тұрыңызшы, біз сұрағымыз бар, тағы да бір қайда, енді қайда қайда сұрақ қоя береді да, жоқ дедім, мен сұрақ қояйын деп тұрған жоқ, мен бір айтарым бар дейді да, соған дейді, білесіңдер ғой еді менің. Бәрін осы құзырлы танисыңдар ғой, ананың барлық имамдарын мен ашып қойған ғой мен. Анаған барып сұрайды, мынаған барып сұрайды, мынау қалай деп. Енді дейді, мынау осы мынаймыз айтқаннан кейін мен соны жасадым дейді. Кәдімгі үйде Құранды қойып, жатарда оқимын дейді. Мен енді білмеймін не түсінгенін, ештеңе түсініп тұрған жоқ, бірақ дейді, мен бір бала сияқты ұйықтайтын болдым. Ұйқым түзелді деді да. Бір тамаша кермедім. Сондықтан енді күнде сен ұзын жұмысың бар ғой. Құранда тұр ғой. Сен нәбілім. Сондықтан енді түнде оқыған дұрыс та сол. Түнде жатып мен қыстың күнде рахат. Қыстың күн бірден ана құтпан тоғызыма тоғызда оқып аламын да мезгілінде сосын енді ары қарай 11-12 күн ұйқым келмейді ғой. Сосын оқимын тұғын ол да. Жатып алып оқимын. Толық дәретпен не қылып жатқаннан кейін біріңіз сол жатып алып сөйтіп оқимын тұғын. Үнемі сөйтіп солай үйреттім қыстың күндері. Ал енді қазіргі уақытта арасында солай таңда оқимын, таңда намаздан кейін сосын оқимын міндетті түрде. Құранды оқимын. Қазір таң намаздан кейін болады. Міне осындай сол міндетті түрде солай қылып оқып отыру керек. Сонда анау өзің түс көресің, соны шешімдерін алып аласың. Енді оны бұл енді қазір айта берсе балашықада құпиялар көп, оны әркім жеке-жеке өтті, оның бәрін аша беруге болмайды да. Себебі ол ұрланады, оныған қарсылық пайда болады, міндетті түрде қазір шығып жатқан біздің осы айтып жатқан білімдердің бәрінің қарсылығы бар. Біз қазір сол білімді көбірек тыңдатқан ол қарсылығы да көп, сондықтан қағида да өзгерді. Ағылдың кезінде осындай болған екен, біз сондай боламыз, оның бір ақымақтық. Ертең анау осы тақ қорған осындай үйді үйретіп еді, сондай болып еді деп ертең бір 5-6 жылдан кейін ол болмайды. Үнемі өзгеріп отыр. Үнемі сол Құдайдан сұрап отыр. Негізі қағида шариғат сияқты қалады өзіміз. Негізгі ананы істеу керек, мынаны істеу керек, ал ішкі дүниелері үнемі өзгеріп отырады. Сондықтан ілімді іздегеннің үстінде білім тұрады деген 10-ші сүреде 86-шы аятта тұр ғой. Ілімді іздеген үстінде ол не? Ал өзіңнің сол жұлдызыңа жалғаның.
Bilimdiz degenin üstünde bilimde tıradı. Sol bilimde onun mengeru kerek. Bizde mana Kur'an hatim bolarsa, bırak сол Құран хатын біз айттық қой, бірінші де ана оқиек болмай, тек жалғануға ғана ұқсат барды. Ары қарай қашан жаңа жалға нелерді өзгерткеннен кейін, фамилияны оқиек қосу, сосын барып Құран хатын шығарылады. Енді ол кісі айтады, мен қай жаққа маңғыстаудан ба, білем бір осы не жаққа жақын жерге көшіп келдім деп, ана соңға 1000 рет барып отырмын деп. Еш құжат не талмай жатыр менікі деді. Енді Құран хатын шығарып кеп тоқтап қалдық дейді. Сол қалай? Енді айналып келгенде мына оп-еп дегеннің өзі арналмаған ол ескерілді. Себебі мен өзімде уақытым болмады, ылғи жұмыстан қолым босамады. Бір орысқа бір осындай бір ерексіздің бір мен едім да. Өзім орыстардан көп үйрендім, орыстың арасында жүрдім. Сонда да осы кезінде тіптен ол да күнә ғой бірақ. Сол орыстардың малға сатқанының бірі мен міне. Орыстар біз 250 тон мен деген малға сатқан екен. Сон прокурорлар айтады, сен не істеп жүрсің дейді. Мен ана Челябинскінің орыста алдырып, ана бештерге ағып, малға айырбастайтын да. Жындық қой енді соның бәрі. Сөйтіп жүріп, сөйтіп мана мен де орысша алып тастайын деп жүргенде, ешқандай бір ретін келтірмеді. Кейіннен маған сол неден Құран түсті. Мен Құранды сұрадым. Мына қай Құранды оқыған дұрыс деген менде таңдау болды да сол. Сұраған кезде сол 5 Құранды алдыма қойды да. Хафиз, Сағди, Халифа Алтай, сосын 2 тағы Құран тұр екен да. Еп, оп деген. Енді соның атын не қып қалдым да, сосын түсіндім қазір керек осы дұрыс осы аударылған 5 аударма, Хафиз, Сағди, Халиф Алтай, кейін осының бәрі еректен өткізу керек па? Өйткені аудармалар көп қой. Талай табылды оның. Сосын Халиф Алтай қазір тұрған. Сонан кейін тағы да қазақ тілінде 2 рет аударылады екен. Сонда Құран толық ашылады. 5 рет аудармамен Құран толық түйін шешіледі. Сосын енді менде қалғаны оп еп дегенде қалды, сосын арнау сұрадым тағы. Неге оны оп еп деп? Неге ол жаңа осындай Халиф Алтай деп қоя салмады деген? Сол кезде маған бұның бәрі ғылымдық түскен үкім екен. Сол біз қазақ алмайтын орыс алқымның. Енді оны қарап отырсам, қанша не болған деді, Алланың досы ғой. Алланың досын жаңылыстырмайды. Сондай нелер болатын болса, алпыстап отырады да Алла тағала. Мәшһүр жүсіп оқыңдар ма? Бүгін өлең жетті ғой. Мен атым Мәшһүр жүсіп көпейіп Мәшһүр жүсіп деп тұр ғой. Неге Абай Құнанбаев деп жаздырды? Неге Шәкәрматан Құдайберді ұл деп өзі несін жазды? Қаншама адамдардың бәрі өзі неге алып тастамады? Біз солардан біз әулеміз ба? Солардан біз сонда біліміміз артық ба? Солардан біз Құдайға жақынбыз ба? Ең болса олар енді тылсымнан айтар еді ғой мен алыпса деп. Мынауында алыпса. Ол Құдайдан себебі неге ол баста сөз жаратылды осына келді енді сол оп еп не деген кезде кейіннен маған хабар келді. Бұл екі таңбалы алфавит қазақта тұрған екен соның екі таңбалы алфавит Жапонияда жатып кезіндегі сол құлтегін жазы сол екен. Міне оп. Сонда қазақта ғана бар ат дейді ат дегенде қанша ұғым тұр. Мылтықпен ат, сенің атың, анау жылқыға не? Я болмаса сөзбен ат. Осындай сол ғой мына. Сол екі буынды алфавит жаңа екін деген бізде тұр. Міне екінің сол. Мен жаңа айтып отқан 7 Құранмен байланысты, екеуі қазақтың өзінде тұрған осы екі әріппен байланысты. Өзімізге қайтып келіп отыр. Ол Құдайдың бұйрығы. Сондықтан енді ол міндетті түрде керек себебі егер де сен әкең атымен тура айтатын болсаң, мен мысалы әкем кескір, мен сен Тоқберген кескір дейтін болсам, интернет тасып болсаң, жүздеген кескір табасың. Жүздеген кескір бар да, ол тірісі қаншама келді, өлгені қаншама. Олардың бәрі айтқанында қолтырған ақпарат қой жүрдің алаңын. Сөйтемді де мен соған жалғаны дегенмін. Өзім еріп түрде жалғаны дегенмін. Біреу алқашша, біреу басқасы ал. Алланың ұлсатынсыз мен соған жалғаны дегенмін. Шерік қосылады екен. Шерік қосу деген сол. Сосын ататтатып сүйіксіндірма дейді. Сол өзі ататтап. Мен неге сонда тоқпырын келіп әкемнің атын ататтырмын керек? Біреу маған кескір деп тұрса, мен болды жүрегім тоқтап қалады деген ондай. Кескір ұл деп айттым ғой мен. Өйткені менің намысым ғой ол. Әкем деген. Әкем мен сондықтан қазіргі осының бәрі
Осын бәрі қарсыздық дейді оның қатын. Бір жағына. Әсіресе әйел адам әкесін қосым жазу, ол арсыздық. Енді арсыздық бар жерде, Құранда қайшылық болады. Сосын енді айт, сен өлгеннен кейін, өлген адамға, сен сөйтіп, мысалы, сөйтіп мынау кім, Иса Қазбек деп, Құран бақшылайсың не болар екен? Бақшылмайсың ғой. Қазбек ұлы болады, Иса ұлы болады. Сол ғой. Міндетті ұлы болады. Енді қостан енді оп, еп деген тұрған әйел адам болса, ертең болашақ кодымыз біздің. Енді қазір біз жа пәлен ұрудан деп ертең араласып атырмыз, аралатып атырмыз, шамалдан үмітіп қалады. Кімнің баласы екенін. Айналып келген өзің туысқан болып шығады да, ал енді оп, еп болатын болса, қазір мен мысалы тоқпырын кескілеп, тағы кескілеп шығып кеттім оған. Мен балдарым бір-біріне үйленіп кетуі мүмкін да. Сондықтан мен тоқпырын кескілеп деген дүре оған. Енді барса, бірақ мен байтаспын. Ол басқа болып кетуі мүмкін. Ол да тоқ берген кескілеп байтас болуы мүмкін. Бірақ ұруым мен бөлек. Тұрған па, өзінен шығып тұр. Сондықтан кейін айтты да, сол мен қазір осындай не болсам, тоқ берген болып не болсам, мен өген жеті кейін барып, жеті атадан кейін барып, мен балдарым тоқ берген болып кетуім мүмкін. Мына ол алады да сондай. Сол атта оқ болады. Осылай біз енді оқ епті біз сол ана нені жүйеге пайдаланамыз компьютер арқылы. Ондай енді, ал енді, шымын сонда не алмайды, ол енді қарсылық қой енді. Енді ол қарсылық қаяқтан пайда болып тұр енді. Ол өзінен пайда болып тұр. Айдадың, мен бардым енді. Себебі неге? Ол кез келген жерден тамақ ішіп қоюы мүмкін. Қағиданы өзі. Аруақ көтерілмей айтыр. Немесе ол дұрыс, намазын дұрыс оқуы мүмкін. Мүмкін ба? Мүмкін. Мүмкін ол 4-ші 5-ші күн ұстады, ондарды ұстамауы мүмкін. Біздің айдың зікірін ұстамауы мүмкін қағидасын. Немесе ол шақырған жерге бармауы мүмкін зиратқа. Осылай сондай қағиданы бұзған өзінде тұр. Ол қойшы деп қыз мен тамақ ішіп отыр, басқан отырып жүр, сондай отыр да. Ал сен егер де шынымен Аллаға жақындасың ба? Алла Тағала міндетті түрде орындатады да. Бірақ нәрсе болды, мен асықтым, мына құжат жасау керек болды да. Сосын бар құжатқа барайын деген кезде, барған кезде, бұл жалаңбас түсесін деді да, мен түспеймін дедім. Бірақ қарасам, енді сот болып жатыр, мүмкін жоқ. Көрдің ба, мен солай түсіріп тұрсын, алам мүмкін жоқ, мен жалаңбас түсіп. Мен бір жағын ойладым, осып дұрыс болып болды. Бұған ертең бетіне басуға деп. Ертең шақырып айту келісеміз ғой министрлікпен. Міне сендердің арсыздығың мен құжатымда тұр деп. Оны айтуға, міне арсыздық мынау тұр. Бұны және мен алып қоямын тарих. Осы біздің кезіміздегі осы арсыздық осындай. Мен осындай мәжбүрледім. Министрің ана прокурорларыңды. Сондықтан оп еп міндетті түрде ол жалғаның керек. Ондай болған жағдайды тіптен оған кезде құжатын жауып қойсын құжатын қал. Қалған уақытында оны өзінше басқа құжаттардың бәріне пәленшенің ұлы пәленше деп жазуына болады ғой. Міне осыны пайдалану керек. Ол қалай енді мен оны айта алмаймын әрі жеке жеке. Бірақ оп епсіз, ең болмаса анау оп есін алып тұрмайтын. Әкесінің ұл дегенде ол ешқандай соң әкесінің құқығы жоқ та жазылады. Солай аударсын. Әкесінің сол маған кері жоқ, мен пәменім кері жоқ маған. Маған пәленің ол. Мысалы мен ондай жағдайда оған айтып мен байтас айтпайық қоймын. Болмаймын мен бай. Мен кескірдің ұлы боламын. Я байтастың ұлы боламын, болды. Ол деп жазды. Оған соған қарсы тұра алмайды. Қазір 2 миллион сұрап алдым, сондықтан солай қыл. Сосын ертең жоғалтып алсын да қайтадан жаза саласын. Бұл оңай ғой, түбір бар ғой. Онысын жасату керек. Сосын ана осындай майда мен ана сұрақтар қояды да, мен ар жағын біліп отырмын да, сосын не бар, көбіңіз ажырап тастаймын. Мен сізді тыңдап отырмын дейді. Мен ана тыңдап отырамын. Мен анау тұрсам, сөйтсем, мен ана жоғалтып алдым. Маған соның сілтемесін, мені қосыңшы дегендер де бар да. Кейде 25-ім соны сөгемдім. Себебі не, осының бәрі көргенсіздік те бір жағынан. Қаншама қызмет топ ашылып жатыр. Сонда анау ерланнан аңбайдан секіріп келіп, мен сонда ерлік көріп отыр да. Ұялу керек қой ол, қанша сұрау. Тұр ғой сұрақтарын алып. Қанша ақтарсам, қазір сол сұрап жатқан сұраулардың бәріне жауап мыңдаған бейнежазба таспа бар. Тіптен сол тұр да, ол кітапта тұр, бәріне тұр. Біз қайталап жатырмыз қазір. Сөйтіп отырып, мен соны сіз айтыңызшы тағы. Өзіңді мен соны білейін дейді да. Осының бәрі жындылық, осының бәрі тұрған осы. Біреу шайтанның жамағаты.
Енді ол, бұл бәрі солай белгілі, бұдан біз қашып құтыла алмаймыз. Онсыз тағы сені ол қабылдамайды. Тақуалық меңгеру міндетті түрде бәрі оп, еқіп жаздырасың, бала шағамды. Сонда қыздың да әйелдерің аты жоғалмайды осыдан кейін. Әйелдерің атын күйеуіне тіркеуге болмайды. Біздің сіз кеңес үкіметінде сондай болды ғой бір. Орыстан алдық та, әйелді алды да күйеуінің атына жазу керек деген. Осылардың бәрі болмайды, қайтадан мынанда. Бара ма өзің атында, өзің әкесінде жазылады, түбі тынығанда ол тарихта қалады. Алда біз қандай тұрған білмейміз. Біз әлі қазақ қалай түрленетінімізді, біз жердің бетінде қанша ұлт қалатынын оның бәрі біз білмейміз. Ертең 20 жылда ел жаңа дейді. Сондықтан біз қазір бүгінгі беріп отқан жобаны орындауға міндеттіміз.